12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Болған соң жүзім жылы тілімді өткір, тілекті жүрек жар жырым деп біл. Мұсылманның баласы болғаннан соң ассалау мағалекімге тілім кеп тұр. 2000 жылдық тарих бар әулет ажырты, армысыздар. Қайырлы таң болсын. Армысыздар көңілі кен даласы Дархан Рауан бағдарламасының тұрақты көрермендері. Әдеттегде Рауан бағдарламасы 2 сағаттық эфирін бастайды. Бүгінгі менің эфир тізгіншілері, бүгінгі мен әріптесім Серікжан және де мен Гүлдана 2 сағат бойы сіздерге қызықты ақпараттар, сүбелі сұхбаттар мен пайымды деректер ұсынуға дайын отырмыз. Я, құрметті көрермендер, әдеттегідей мен өзімнің әріптесімнен бүгінгі таңғы көңіл күйін сұрағым келіп отыр. Әріптес, таңғы көңіл күйің қалай? Таңғы көңіл күй өте тамаша. Күніміз өте жақсы басталды. Өзіңде? Бүгінгі таңғы көңіл күйім өте керемет деп айтсам да болады, себебі бүгінгі тақырыбымыз қаншалықты қызық екен, және де біздің көрермендерімізге барынша ақпараттар ұсынуға дайын отырмын, себебі бүгінгі біздің ерекше тақырыппен шығып отқаныма өте қуаныштымын. Иә, құрметті көрермендер, Рауан бағдарламасы өздеріңіз білетіндей 2 сағат бойы бір тақырып аясында қызықты деректер мен сүбелі сұхбат, пайымды ақпараттар ұсынатынын білесіздер. Біз әлеуметтік желіде бар екенімізді ұмытпаңыздар. Әлеуметтік желіге өз пікірлеріңізді қалдырып, міндетті түрде алдағы апталарда қандай тақырып аясында сөз қозғайтыныңызды қалайсыздар, пікірлеріңізді қалдырып өтсеңіздер болады. Ал біздің эфирге хабарласатын болсаңыздар, байланыс нөміріміз 4530-38-00, Тараз қаласының коды 87262. Ұйқысынан жаңа тұрып жатқан әулет ажырына қайырлы таң деп тілейміз. Ас санып тамақтанып жатқандарға, таңғы асын ішіп жатқандарға ас болсын. Күндеріңіз сәтті өтсін. Иә, құрметті көрермендер, ұйқысынан енді оянып жатқан көрермендеріміз болса, жұмысқа асығып бара жатқан жандар болса, таңғы көңіл күйлерін көтеру үшін біз келесі кезекті әсем әнге берсек. Қабыл алыңыздар. Құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәттігі, көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең менше сүйдейді. Я, құрметті көрермендер, Рауан бағдарламасы эфирін әрмен қарай жалғастырады. Осында керемет әсем әуеннен кейін біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі таңдарыңызға шырайлы болып, кештеріңіз берекелді болсын дегіміз келеді. Я, құрметті көрермендер, біз бағана эфиріміздің басында айтып кеткен болатынбыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ерекше болып отыр. Бүгінгі біздің тақырыбымыз біздің облыстағы спортшыларға арналып отыр десек те қателеспейміз. Және де біздің тұрақты құрметті көрермендерімізге де сауал ретінде спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба тақырып аясында біз сөз қозғайтын боламыз. Қаншалықты спортпен шұғылданасыздар, спорттың қай түрімен айналысасыздар және спорттың адам денсаулығына тигізер пайдасы қандай, осы сауалдар аясында жауап беремін, пікір қосам, ой бөлісемін десеңіздер, біздің байланыс номерімізді білесіздер, 4538-00 хабарласып өз пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Және де біздің сәнді әрі соңғы үлгідегі киім үлгіміздің демеушісі осы біздің облысымыздағы Боташоп әйелдер киім дүкені екен, еске сала кетейік. Ай, тамаша. Ендеше. Я, құрметті көрермендер, осы орайда мен сұрағым келіп отыр, әріптес, спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба деп бүгін тақырып алып отырмыз да. Негізі сен спортпен айналысқанға қалай қарайсың өзің? Негізі спорттың қай түрін мен айналысасың? Спорт денсаулық кепілі дейді ғой. Спорт денсаулық кепілі дейді. Сондықтан да бос уақытты құрдан босқа зая кетірмей, спортпен айналысқанға жетсін. Спорт денсаулық кепілі, тән саудың жан сау дейді. Енді өзің спорттың сол қай түрімен айналысасың негізі? Спортқа жақындығың бар ма былай? Спорт әрине. Қай түрімен айналысқан жақсы? Бала кезден бастап күреспен айналысқанбыз. Біраз-біраз жарыстарға да бардық. Біраз медальдарымыз бар, грамталарымыз бар. Сонда жетістіктер бар. Енді сұрайыншы, бізде әдетте таңғы жаттығу жасауға өзіміздің көрермендерге кеңес береміз. Енді сенен сұрағым келіп отыр. Өзің бүгін таңғы жаттығу жасадың ба негізі? Таңғы жаттығу жасамадым. Әрине, енді бүгін эфир жүргізгендіктен уақытым болмағанда шығар мүмкін. Әрине, құрметті көрермендер, біз өзіміздің тұрақты көрермендерімізге әрдайым
айтып отырамыз. Таңғы жаттығу жасап жүріп, таңертен ұйқысынан оянғаннан кейін, бірден су ішіп, одан кейін барып таңғы жаттығу жасауға кірісіңіздер деп, себебі ол таңғы жаттығу ол күні бойы сергек жүріп, көтеріңгі көңіл-күйде жүруіне бір септігін тигізеді десек те болады. Ал спорт жайлы айтатын болсақ, енді біздің облысымыз спорттан алыстаған емес, спорттың алдында келе жатыр десек те қателеспейміз. Спортшыларымыз да өте көп біздің алдағы уақытта эфирімізде, студиямызда осы облысымызға белгілі әртүрлі спорт түрінен керемет жандар келіп, өзінің спорттық өмірлері туралы, жеке өмірлері жайында көптеген сұхбаттар болады. Сондықтан да біздің эфирді жіберіп алмаңыздар дегіміз келеді. Ал осы орайда біздің әріптесіміз Мұхаммед Қалидің дайындаған спорт жайлы таңғы репортаж айдарына кезек берсек. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде таңғы репортаж айдары. Бүгінгі шығарылымда біз фитнес плюс фитнес залының тұрмыс тіршілігімен танысатын боламыз. Оразаларын майлы таңғаспен ашқан құрметті көрермендер болса, асқазанға ауыр тиер тағамдарыңызды шетке ысыратыңыздар, өйткені біз калорияға соққы жасаймыз. Қазақстан аумағында фитнес плюс фитнес залының 14 ғимараты бар, олар тәулік бойы спортпен шынығам деген азаматтарға қызмет көрсетеді. Келушілері 60 мыңға жеткен орталықтың Тараздағы филиал жайлы сонда қызмет атқарып жатқан маман айтып берсін. Біздің фитнес-клуб жақсы жасақталған. Мен бұл жаттығу залында бапкер болып қызмет атқарып жүргеніме жарты жылдың төңірегі болды. Оға дейін мен астанадағы рей фитнес залдарында тәжірибе бөліскем. Келушілерге сапалы қызмет көрсету менің басты назарымда. Қазірде 2001 шалтыққан семіздік дертінің басты себебі дұрыс тамақтанбағандықтан. Жылдам желілерде ас ішіп үйренген халық артынан зардабын көруде. Көрерін көріп болған соң жаттығу залына дабыл қағып баратын азаматтар бапкерлердің жеті ескертуінің арқасында бұрынғы қалпына әрең түсуде. Сондықтан да адам артық салмақты үнемі қадағалау керек дейді мұндағы мамандар. Біз артық салмақтан арылғысы келетін азаматтарға жоғары функционалды жаттығуларды ұсынамыз. Әрине, алғашында оларға бірден ауыр жүктемелерді тапсырмаймыз. Дайындық жоқ азаматқа бақылау болмаса, денсаулығынан зиян келтіріп алуы мүмкін. Біздегі жаттығулардың алғы шарты дұрыс тамақтануға негізделген. Жаттығу залына алғашқы болып барған азамат не істеу керек? Оған бапкерлер тарапынан қандай көмек көрсетіледі? Бапкер кеңесіне құлақ аса отырыңыз. Фитнес-клубқа алғашқы болып келген азаматтарға біз бақылау ретінде тегін кеңес береміз. Одан кейін тұтынушы өзінің қалауына орай жеке бапкерді жалдайды. Бір байқағаным, келушілер аз уақыт ішінде мінсіз пішін қалыптастыруды жоспарлайды. Бірақ уақыт өте бәрі ойдағыдай бола бермейтінін түсінеді. Кейде мінсіз келбетте қол жеткісі келетін азаматтар протеин ішіп, оп жеп жатады. Мәңгілік естеріңізде болсын. Бұл себепті қалыптастыру үшін ұзақ уақыт қажет. Бұл пікірімді осында сынығып жатқан азаматтар да қолдайды. Я, құрметті көрермендер, әріптесіміз Мұхаммед Қалидің дайындаған таңғы репортаж айдар сіздерге пайдалы болды деген ойдамыз. Эфирде Рауан бағдарламасы екен еске сала кетейік. Бүгінгі біздің тақырыбымыз спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба деген тақырып аясында сөз қозғайтын боламыз. Біздің байланыс номеріміз 45-38-00, Тараз қаласының коды 87-62, бізге хабарласып, кері байланыс жасауларыңызды сұранамыз. Я, құрметті көрермендер, енді спорт деп айтып жатырмыз. Спорттың қазір қоғамдағы және біздің Қазақстан еліміздегі алатын орны өте ерекше деп айтсақ та болады. Спортқа негізі көп басымдылық беріп жатыр. Қазіргі таңда жастарымызды қолдау жағынан да, жастарымызды шетелдерге жарыстарға жіберу жағынан да біздің облысымызда кем-кем емес. Және де біздің көптеген қарындастарымыз, әпкелеріміз, ағаларымыз тіпті өздерінің жүлделерін алып, бізді қуантып жатқан жайы да бар. Осы орайда спорт жайлы бір сұхбат құрсақ. Спорттың негізі қай түрі ұнайды, әртес саған? Спорттың күрес, көкпар спорт ұнайды, ұлттық ойындар. Білесіздер ғой, Жамбыл облысы негізі күреске әулиеата көкпар командасын білесің. Көкпарға өте мықты. Талай Қазақстанның
неше түркін чемпиондар атанды, және де күрессенде білесің өзің. Елдос Сметов атты жүдайыст бар. Осы Жамбыл облысынан Тараз қаласынан шыққан. Және де небір мықты-мықты спортшылар осы негізі Жамбыл облысынан шығып атап. Иә, өте дұрыс айтасың. Жамбыл жері киелі жер ғой. Сондықтан да біздің әулиеата жерінен шығатын спортшыларымыздың өте саны көп десек те қателеспейміз. Себебі қазіргі таңда осы келілігі ма әулиеата жерінде көптеген спортшыларымыз шығып, біздің еліміздің көк байрағын көкте желбіретіп, әнұранымызды шырқатып, бізді қуантып жатқан жайы да бар. Иә, құрметті көрермендер, ол спорт адам денсаулығына өте пайдалы нәрсе ғой. Сондықтан да спортпен айналысу, спортпен шұғылдануға уақыт табу ол әрқайсымыздың міндетіміз деп ойлаймын. Себебі денсаулық ол Аллаһтың берген аманаты болғандықтан, денсаулықты сақтау, оны күту ол біздің басты парызымыз болып есептелінеді. Енді әуелгі байлық денсаулық деп айтып жатамыз ғой. Сондықтан да денсаулығымызды сақтап, спортпен шұғылданып, әрдайым жас, көркем көрініп жүру ол өзіміздің қолымызда. Және қазіргі таңда мен өзім байқаймын, көптеген біздің мысалға алатын болсақ облысымызда көптеген үлкен кісілеріміз өздерінің жастарына қарамай таңғы жаттығу ретінде жүгіріп жұмыс жасап жатады, және де таңғы жаттығуларын жасап жатады. Көптеген саябақтарда байқап қаламын негізі. Өзімнің Серікжан көзқарасың қандай негізі осындай үлкен кісілердің таңертең жүгіруіне? Енді бағана да айтып кеттік, басталған кезде спорт денсаулық кепілі дейді. Енді сондықтан да жас кезден бастап денсаулықты қолға алған дұрыс қой. Мысалы көп адамдар жас кезінен бастап керек емес зиян нәрселерге әуес болады, спортпен шұғылданбайды, соның зардабын қартайғанда көріп отырады. Және де мынау денсаулық деп отырсың ғой жаңа өзің. Мына баяғыда бір қазақтың бір ауылында бір әңгімені айтып өтейін. Қазақтың бір ауылында бақыт деген сөзді ішім ашып айта алмаған екен да, сонда бір бай келіп айтқан екен, бақыт деген менің қорамдағы малым, менің байлығым деп. Сонда бір одан кейін тағы бір жігіт келіп айтқан екен, бақыт деген менің серілігім, менің әншілігім, менің өнерім деген екен. Сөйтіп жаңа әркім өзінің негізі бар нәрсемен мақтанған жақсы көреді ғой. Сөйтіп бір жігіт келген екен, бақыт деген ей ағайын қорамдағы мал емес, бақыт деген әуелеген ән емес, бақыт деген екі қолдың екі аяқтың саулығы адамның денсаулығы деген екен. Өте дұрыс айтылған. Сол сияқты мына денсаулық кепілі деп жатқанымыз бекерден емес. Сол атам заманнан бастап бабаларымыз айтып кеткен ғой. Иә, өте дұрыс айтасың. Қазіргі таңда да біздің елімізде көптеген жаңалықтарымыз да болып жатыр. Спорттан көптеген медальдар да алып жатырмыз. Қазіргі таңда Қазақстан елі десек те болады, спорттың дамуына алғы шарттар ретінде осы біздің дамуымыздың, жаңа Қазақстан, жаңа ел болуымыздың алғы шарттарының бірінің ішінде осы спорт бар десек те қателеспейміз. Себебі спорттан көп деген жетістіктеріміз де бар. Енді спорт туралы айта кететін болсақ, енді бізде көп деген ол адамның өмірінде негізі орны ерекше деп ойлаймын. Себебі спортпен айналысу арқылы өзінің денсаулығыңды жақсартасың, және де қартайған кезінде жүріп тұруына да ыңғайлы деп ойлаймын. Қазіргі таңда біздің көптеген спортшы негізі қоғамда екіге бөлініп жатады ғой пікірталас. Сондықтан да қазіргі таңда спорт саласында жүрген қыздарымызға сыни көзқарастар да бар. Негізі өзінің көзқарасың қандай? Спорт ол қыз балаға қол емес деп те айтып жататындарымыз бар. Спортпен шұғылданған қыздарға көзқарасың қандай негізі? Тамаша. Енді мына спортпен шұғылданғанда алып анадан туады дейді ғой. Кезінде батырларымызды да қарап отырсаңыздар, аналары алып сондай мықты кісілер болған екен. Мына Жамбыл облысының Әйдібек бабаны білесің өзің. Әйдібек бабаны білесің. Сонда ол кісі домалақ анамен қалай танысқан екен? Бірде құдыққа түсіп кетіп, сол жерден жаңағы домалақ ана шығарып алған екен да. Содан кейін танысқан екен. Мен бұны анық-қанығын нақты білмеймін, бірақ естігенім бойынша айтып отырмын. Иә, өте керемет. Енді алып деп айтып жатырмыз ғой, енді бұрынғы замандарда да ондай нәрселер көп болған. Біздің көптеген қажымұқан сынды көптеген батырларымыздың өзі сол алыптан, анадан алып туады деп сол мақалмен есімізде қалған тарихта негізі. Мысалға алатын болса, қазіргі таңда бізде Қазақстанда соңғы спорт жаңалықтарының ішінде жан құрбылар көптеген әлеуметтік желіні жарған Ғазиза мен Абиба деген екі батыр қызымыз, яғни күрес
барысында өздерінің достықтарының мұғым екенін көрсетіп, әлеуметтік желіде көптеген пікір таласқа, яғни соңында екеуі енді жан құрбы болғаннан кейін сайысқа түсіп, бірге сол жерде екеуі де жеңісті біріне бермей, екеуі достық жеңді деп шыққан болатын. Сондықтан да ол біздің басқа да мемлекеттерге барғанда, осы біздің көк байрағымызды желбірететін кезде қазақ қыздары дәл осындай яғни оқиғаны көрсетсе, онда барлығымыз бірлігіміз мығым екенін көрсетеміз деп ойлаймын. Мысалға алатын болсақ, мен сол оқиғаны естігенімде Абибаның анасы, яғни босанған кезінде Абибаны тіпті көптеген, яғни сол жердегі медбикелеріміздің өз айтқан, бұндай қыз 100 жылда бір туады деген екен. Яғни оның денесінің ерекшелігіне қарап, тіпті медбикелердің өзі анықтаған екен. Сондықтан да бұндай біздің батыр қыздарымыз біздің, яғни Қазақстан жерінде де көп деп білемін. Әрине, мынау енді білесіздер, Ұлы Отан соғысында да Әлия Мәншік сынды батырлар болған. Сол кісілердің бар қазақтың батыр қыздары ғой. Өзің айтып өткенде, әр қазақтың қызы негізі батырдың ұрпақтары. Жалпы қазақтар батырлардың ұрпақтарымыз ғой, барлығымыз. Иә, өте дұрыс айтасың. Иә, құрметті көрермендер, осы орайда біздің арнайы анимация мектебі деген айдарымызға кезек берсек. Тамашалаңыздар. Қандай керемет. Ендеше, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Рауан бағдарламасы, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі біздің тақырыбымыз спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба тақырыбы аясында сөз қозғайтын боламыз. Өз пікірлеріңізді білдіріп, біздің әлеуметтік желіге де пікір қалдырсаңыздар, ой бөлсеңіздер болады. Және де тағы да еске сала кетейік, біздің соңғы үлгідегі сәнді киімдеріміздің демеушісі Боташов әйелдер киім дүкені. Иә, құрметті көрермендер, біздің қонақжай студиямызға қонақтарымыз да келіп қапты. Таныстырып өтсем, Еділбай Омар Қыдырбайұлы бокспен айналысады. 11 жастағы біздің кішкентай бүлдіршініміз, және де әкесі Сауықов Қыдырбай. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Рахмет. Омар, енді осы бокспен айналысады деп айтып жатыр. Қанша уақыт болды негізі айналысып жатқаныңа? 5-6 ай. 5-6 айдың ішінде сен алдыңғы аптада ғана бірінші орын алып келдің, иә? Өте керемет. Сол жарыс жайлы айтып берші. Жарыс қалай өтті? Қанша уақыт дайындалдың? Жарыс облыстық па қалай? Облыстық. Облыстық, иә? Облыстық. Қанша баламен шықтың? Қанша қай балдармен шықтың? Ордайдың баласымен шықтың? Бірінші күні мен Шудың баласымен шықтым. Екінші күні Жуалдың баласымен шықтым. Екінші күні ол сапилігі мықты болды. Бірақ мен осал емеспін. Үшінші күні тағы да Шудың баласымен шықтым. Төртінші күні өзіміздің бокс сарайдағы өзімнің баламен шықтым. Ол да осал болған жоқ. Бірақ сен жеңіп шықтың. Иә. Өте керемет. Бокс сарайда өзіміздің бала деп отыр, иә? Иә. Енді өзің досың ғой, бірге дайындықта жүрген, иә? Бірге тренировкада жүрген. Енді ол кезде арада не болған жоқ па, досым деп? Тренерлер басқа болды. Тренерлер бөлек болды. Бір орталықта, бірақ екі түрлі ұстаз сабақ береді ғой. Иә. Омар, енді қанша уақыт дайындалдың осы жарысқа? Бір апта. Жоқ. 5 ай солай болды ғой. 5 ай дайындықта жүрдің. Енді медальдарыңды алып келіп отырсың. Осы медальдарын таныстырып өтсең, қай жарыстан алдың? Күресте бұл әшін бар болған жуалда. Соған бірінші ойын әкелдім. Дзюдодан. Дзюдодан. Дзюдодан, иә? Иә, кішкентай кезінде дзюдомен айналысқан, иә? Иә. Иә, екінші медалі? Граплинг ол. 4 жасында Серік Толықбаев деген ағамызға атынан қатыстым. Ол жерде екінші ойын алдым. Өте жақсы. Үшінші медалі? Ол бокстан. Бокстан бірінші орын алған, осы жарыс қой, иә? Өте керемет. Енді әкесінен сұрасақ, өзі негізі баланы үйірмеге, бір осындай шынықтыру орталықтарына беретін кезде негізі ата-аналар шешім қабылдайды. Бұл орайда сіздер өздеріңіз шешім қабылдап бердіздер ма негізі? Шешім қабылдағанда бүгін өзінен сұраймыз ғой баланы. Қызығушылықпен. Қай спортқа қызығушылығы бар деп. Біздің Шалай Қарасуда дзюдо болды, барлық спорттар болды, бокс болмады. Бұл бокске қызығатын кішкентайынан. Сөйтіп кейін ашылды бокс. Сөйтіп сентябрьден бастап оны бокс сарайына апардым, Алмаз деген ағайына. Алмаз жақсы.
со тренер барып табыстадым. Уже 5 айда ма уже қатысты, жарысқа шығарды абласына. Уже нәтиже көрсетіп отыр. Yeah, содан бокстан бірінші орын алды. А бірақ кішкентайынан өзінің қызығушылы бокстай. Дзюдо мен қанша уақыт айналысты? Дзюдоға көп болған жоқ, азғандай күн барды, сол атболға барды. Бір апта ғана қатыстың ғой. Енді, Омар, бірінші орын алғаннан кейінгі көңіл күйің қандай болды? Күшті болды. Сөзбен жеткізу мүмкін емес пе? Қанша, енді салмақпен түсесіңдер ғой жарысқа. Қанша салмаққа дейін барды ол кезде? Ол... Плюс 55. 55. Плюс 55 қой, 55-тен жоғары. 55-тен көтере бересің. Өз салмағы 28-ден шықтым мен. 28-бен. Сенің қарсыластарың қанша салмақта болды сонда? Олар да 28-ден шықты. Олар да 28-ден шықты, өте керемет. Енді негізі балада дарын болатын болса, ол ата-анасынан дарыйды. Өздеріңіз негізі отбасыларыңызда спортқа жақын адамдар бар ма? Негізім таэквондоға қатыстым. Таэквондоға. Өте керемет. Қанша жыл қатыстыңыз? Мен ба 3 жылдай қатыстым. Мен бірақ спортқа кеш жасымда бардым. 18 жасында бардым, 21 жасында қойдым. Әкеге алып, әкеге қарап, ол өсір деді. Өзімде сол Қазақстанда алған, мастер спорт алғандағы. Мастер спорт. Тамаша. Енді аға айтады ғой ма қазақта, жақсы әкенің абыройы балаға 40 жыл азық дейді. Өзіңізге қарап, ол өсір, ол өсіп міне. Өзіңізден кейін осы балаларыңызды спортқа балу жүрген сіздей әкелерге мың алғыс айтамыз аға. Ендеше мынау жаңа жарыстарға бардың деп отырсың, мына жерде бокстан республиканский жарыс па? Абласына жарыс қой, Абласына жарыс. Иә. Молодец. Үлкен жарыс болды. Жігітке жеті өнерді аз дейді. Боксты да көріпті, күресті де көріпті, және де грэпплингті де көріпті. Әрмен қарай, осы қай саланы, қай спорт түрін алып жүргің келеді? Бокс. Боксты алып жүргің келеді. Бокста атақты мықты спортшылар көп Қазақстанда, білесің, иә? Кімдерді танисың? Бекзат Сатарханды танимын. Досым Геннадий Головкин, Канело. Қазақстаннан айтып отырмын. Қазақстаннан. Қазақстаннан ба? Кімге еліктейсің? Кімді басатқа? Бекзат Сатарханға еліктейсің. Бекзат Сатархан. Өте керемет. Құдай қаласа солардың сондай Қазақстандағы мықты-мықты боксшылардың жолын берсін дейміз. Енді спорт деп негізі өзінің сыныптастарында спортпен айналса ма негізі? Иә, 3-4 бала бар. Енді қазір спортпен айналысып келе жатқан жас жеткіншек балалар бар ғой, өзінен кейінгі өсіп келе жатқан інілерін, өзіңмен қатарлас, соларға спортпен айналысарда қандай кеңес берер едің? Спортта өз-өзіңді қорғай аласың және чемпион болуға көк туымызды желбіретуге көктуымызды желбірету басты міндетіміз дейсің ғой. Өте керемет. Енді алдағы уақытта қандай жоспарларың бар? Алдағы уақытта мен чемпион болғым келеді. Чемпион болғың келеді. Қандай жарыстарға? Енді бокстың түрлері көп қой. Шетелдерге бару арманда бар ма негізі? Иә. Сұрайықшы енді әкесі болғаннан кейін мектептен қолдау бар ма негізі? Жарысқа шыққан кезінде немесе осындай боксқа қатысады деген секілді өзінің бір қолдауларын көрсетіп жарысқа барған кезде арнайы өздерінің қолдауларын көрсетеді ме? Иә, апайлар көрсетеді ғой. Мектептен? Иә. Қолдау бар. Өте керемет. Енді қазіргі таңда айттыңыз бағана бокс сарайына бардыңыздар. Алмаз деген ағайларыңыз бар екен. Енді қанша бала қазіргі таңда үйреніп жатыр? Көп бізде. Көп. Өздерінің несінде жас ерекшелік бойынша ғой, иә, негізі. Жас ерекшелік бойынша қанша бала бар? Бір 10-15. 10-15. Осының несінде жаттығуында. Енді алдағы уақытта баланс болашақта осы боксты қолға алып, бокспен ары қарай дамыңын десе, қандай көзқараста болар едіңіз? Мен көзқарасым жақсы ол, кішкентайынан бала, мен қазір 3 бала, 3 қызым бар. Үшеуі де спортқа қатысады. Үлкені 18-де жекпе-жекке қатысады ол. 5-6 жылдан бері. Кішкентайы таэквондоға қатысты. Жақсы. Енді мектепте енді спортсмен балалардың бірісің. Иә. Класыңда бірінші атаман шығарсың, иә? Иә. Молодец. Әліге дейін бар ма атаман деген? Бірінші атаман, екінші атаман деп бөлесіңдер ме? Жоқ, просто апайлар ұрсады. Ұрысқан кезде сен тынышталдырып отырғызасың сыныпты демек, иә? Өте керемет. Омар, енді алдағы уақытта қандай жоспарларың бар? Алдағы уақытта мен чемпион болғым келеді, тренер болғым келеді.
мешак тренер болып балдар тайным. Және де шетелге, басқадағы елдерге шақырттерімді болашақ жарысқа барам. Өте керемет, арманына жеттегіміз келеді. Енді Омар, осы орайда сен біздің бағдарламаны пайдаланып, өзінің сыныптастарына, сынып жетекшіне, өзінің бауырларына сәлем жолдасам болар. Мына камераға қарап сәлем жолдай. Альмира Досалифина, сізге сабақ беріп, маған сабақ беріп отқанса, рахмет. Ержан, Бейбет, Шерхан. Сәлем. Сәлем. Өзінің ағайына да сәлем жолдасам болар. Алмаз ағай. Ассаламу алейкум. Осы Рауан деген бағдарламаға келіп қалдым. Жарайсың. Енді өзіңізден бір таңғы біздің Жамбыл телеарнасының құрметті көрермендеріне ақжарма тілек болса. Спортпен шұғылданатын жандарға өзіңіздің кеңесіңізді айтсаңыз да болады. Не дейміз, болашақта балдардың бәрі спортқа қатысын. Көп туымызды желбіретіп, бәрі чемпион болсын. Иә, енді алдағы уақытта сіздерге де тек қана сәттілік деймін. Өзінің армандаған армандарына жетуіне тілектеспін. Талма боксты тастама, енді осындай керемет жетістіктерге жете беруіне тілектеспін. Сіздерге де балаларыңыздың қуаныштарын көру әрдайым жасын дегіміз келеді. Биік-биік белестерден көріне беріңіздер дегіміз. Иә, құрметті көрермендер, эфирімізді әрмен қарай жалғастырып, келесі кезекті әсем әнге берсек. Иә, құрметті көрермендер, осындай рухты әсем әннен кейін эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Эфирде Рауан бағдарламасы, бүгінгі біздің тақырыбымыз спортпен шұғылдануға уақытта басыз ба? Осы тақырып аясында пікір білдіріп, ой қосам десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Және біз әлеуметтік желіде де бар екенімізді ұмытпаңыздар. Ұйқысынан енді оянып, біздің бағдарламаны тамашалап отырған көрермендеріміз болса, бүгінгі күндеріңізге береке, сәттілік тілейміз. Таңға асын ішіп отырған көрермендерімізге астарыңыз сенімді болсын дегіміз келеді. Ай тамаша, уақыттан асқан билік жоқ, уақыттан озған жүйрік жоқ. Адамға Алла бұйыртқан уақыттан қымбат сыйлық жоқ дейді. Сондықтан да әр уақытымызды зая кетірмей, спортпен айналысу керек. Дұрыс па? Спорт денсаулық кепілі дейді. Таңертеңсін ерте тұрып жатқан көрермендерімізге қайырлы таң болсын. Таңға асын ішіп жатқан көрермендерімізге ас болсын дейміз. Және де сіздерге біз жақтан бір совет болсын, кеңес болсын, кеңес болсын. Таң жаттығу жасап жүріңіздер, дендеріңізге өте пайдалы. Иә, деніміз сау, және де денсаулығымыз мықты болып жүреді. Сондықтан да әріптесім айтпақшы, бізден сіздерге кеңес таңғы жаттығу жасап, міндетті түрде дендеріңіздің саулығын сақтап жүріңіздер дегіміз келеді. Ал біз келесі кезекті сіз білесіз бе айдарына берсек. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, эфирде сіз білесіз бе айдары оның жүргізушісі мен Назерке Маратқызы. Қазіргі таңда автокөліктер тек тасымалдаушы құрал ғана емес, қоғамда үлкен бір маңызды факторға айналып үлгергені белгілі. Оның қуаты, жылдамдығы, сырт бейнесі, бағасы, номері, иесінің беделінің көрінісі іспеттес. Ал сіз әлемдегі ең алғашқы көлік жайлы және әлемдегі ең үлкен көлік жайлы білесіз бе? Ендеше назар салыңыз. Әлемдегі ең алғашқы автокөліктің тарихы Николас Джозеф Кагнат есімді механикпен тікелей байланысты. Николас Джозеф Франция мемлекетінің қорғаныс министрі Этьен Франсуаның бұйрығымен артериялық жабдық тасымалдайтын көліктің жобалауын бастайды. Осы жобаға негізделе отырып, Кагнат пен екінші әскери механик Брезин бұмен жүретін алғашқы көліктің бірінші үлгісін құрастырған. Алғашқы көліктің жылдамдығы өте баяу болатын, сағатына 4 шақырым жерді жүріп өтетін. Бірақ осы көліктің артықшылығы 5 тонна жүкті тасымалдай алатын еді. Көліктің бір осал жері тежегіші болған. Осының кесірінен көлік бірнеше рет жол апатына ұшырады. Нәтижесінде көліктің шығарылуы 1771 жылы аяқталған. Бірақ осыған қарамастан Кагнаттың көлігі тарихта ең алғашқы көлік ретінде танылды.
танылды. Ал жанармаймен жүретін алғашқы көлік ретінде Бенстің үш дөңгелекті екі орынды үлгісі саналды. Тағы да бір деректерге сүйенсек, жанармаймен жүретін алғашқы көлік деген атаққа Зигфорд Маркустың 1875 жылы құрастырылған үлгісі де үміттенеді. Бұл көліктің жылдамдығы Кагнуттың құрастырған үлгісіне қарағанда әлдеқайда жоғары болған. Деректерге сүйенсек, сағатына 15 шақырымға дейін жетіпті. Әлемдегі ең үлкен көлік. Жақында Беларусьтің Белаз компаниясы 810 тонна болатын өзі аударғыш жүк машинасын жасап Гиннес рекордтар кітабына ең үлкен көлік ретінде тіркелді. Белаздың қуаты 4600 ат күшіне тең. Алпауыт көлік терең кен орындарында кез келген ауа райына қарамастан жұмыс істеуге арналған. Көліктің 8 дөңгелегінің әрқайсы 100 тоннаны көтеруге шыдайды екен. Күн өткен сайын автокөліктердің жаңа нұсқалары шығарылып, кезінде тек фантастикалық фильмдерде көріп жүрген мүмкіндіктер бүгінде ақиқатқа айналып отыр. Бүгінге айтарымыз осы, келесі шығарылымда жолыққанша сау болыңыздар. Құрметті көрермен, сіздермен бірге Рауан бағдарламасы. Біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Және де бүгін, бізде бүгін қонақта Абдықадыр Айжан. Ханым, қош келдіңіз. Тағы көлікеңіз қалай? Өте керемет, шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Сізге рахмет, бізге сұхбат беруге келіскеніңізге. Жалпы көңіліңіз қалай? Өте керемет. Жалпы бүгінге жоспарлар бар ма? Иә, кешке жаттығуға барамын. Әнді ММ-дан деп айтып жатырмыз. Жекпе-жек. Иә. Yeah. Қанша жыл болды айналысқаныңызды? 12 жыл болды. 12 жыл, 12 жылдың ішінде әнді қанша дүркін чемпион болдыңыз? Қазақстанның 20-дан аса дүркін чемпионы. Оның ішінде ММ-дан, панкратионнан, грэплинг, грэплинг, аира, пинчак, намат деген түрлерінен шығамын. Қазір жасыңыз қаншада сонда? 22-де. 22-де. 10 жасыңыздан бастап қатыстыңыз ғой. Иә. Өте жақсы. 11 жасында бастадым, биыл уже 12-ші жыл. 12-ші жыл, өте жақсы. Енді бұл спорт түрі қыз балаға көбіне қол емес деп айтып жатады. Ата-ананың көзқарасы, қоғамның көзқарасы қандай болды негізі? Бастапқысында бала кезден бастап айналысқандықтан, бала кезімде мені ата-анам, анам, спорт қалып келген мен анам. Анам өзі өте қалады мен қатысқанымды. Кішкентай кезімнен бастап спортқа жақын қыз болдым. Кейін 16-17 жасында қарсы болды анам. Қыз баласың, кейін қиын болады, тұрмысқа шығу қиын болады. Кейін сенен бәрі қорқады ғой деген сияқты. Ал қазір барынша мені жақтап, барынша қолдайды. Yeah. Өте жақсы. Енді медальдарыңыз сұрасақ. Қай жарыстан, қалай, қай жерде алған? Барлығын түсіндіріп айтып берсеңіз, мына көрермендерге де қызық болып отқан шығар. Иә. Мен мынау медальді жылдың басында алдым. Бұл Қазақстан кубогының медалі. Грэплинг Аигадан Қазақстан кубогын алдым. Өте жақсы. Мынау медальді жылдың соңында алдым, декабрь айында, желтоқсан айында. Бұл грэплинг UFV-дан Қазақстан чемпионатының медалі. Мынау менің ең ценный медальдарымның бірі. Бұл ММА-дан әлем чемпионатының медалі. Бұл екінші орын, иә? Аха, екінші орын. Нада ММА-дан әлем чемпионатының 2022 жылғы медалі. Нау, мен биыл еще өткен жылы жазда бірінші рет БЖЖ-дан жарысқа қатыстым. Бразильская джиу-джитсу деп айтады ғой. Содан международный турнирдің медалі. Соңғысы? Нау, Азия Опен тоже международный медаль. ММА-дан международный турнирдің медалі. Менің көзіме оттай басылып түсіп отырған осы медаль. Бұл туралы айтсақ енді. Мына мен таза алдым ба? Жоқ. Қазақ батыры деп жазып тұр екен. Иә. Бұл өткен жылы жазда болған турнир. Бұл турнирде елдің ең күшті спортсмендері ғана қатыса алады. Қазақстан чемпионатынан бірінші үшінші орын алған спортсмендер, Кубок Казахстанадан бірінші үшінші орын алған спортсмендер және де өңірлік батырлар қатысады. Оңтүстік батырының бірінші орны, солтүстік батырының бірінші орны. Солардың арасында өткен турнир Қазақ батыры. Негізі сіз кеше айтып өттіңіз, ММА-дан жалпы негізі жамбыл облысы бойынша сіз ғана дедіңіз, иә? Yeah. Әлемдік
ММА қатысқан? Жоқ, бізде қатысқан балалар бар ММА-дан. Солардың ішінде ересектер арасында мен ғана өнер көрсеткен. Және де ересектер арасында екінші орын алып, халықаралық дәрежедегі спорт шебер атандым. Енді ұстазыңыз, жайлы сұрасақ, алғашқы бапкеріңіз. Алғашқы бапкерім Гончаров Игорь Витальевич. Ол кісіде мен 2011 жылдан бастап айналыстым. 2022-нің басынан бастап қазіргі бапкерлерімдемін. Қазіргі мен бапкерлерім Алаш Прайдтың белгілі атақты спортшысы Ермек Тылауов, ММА-дан және де грэпплингтен үйретеді. Және де екінші бапкерім Қасенов Ильяс, ол бразильская джиу-джитсуды ең алғашқы таразға алып келген кісі. Өте жақсы. Шетелдерге шығып, енді көк байрағымызды желбіреткен кездегі көңіл-күйіңізбен, сезіммен, әсеріңізбен бөлісіп өтсеңіз. Ол өте үлкен эмоциялар, жарысқа дайындалып жатқан кезде ең бірінші мотивация ол пьедесталда тұрып Қазақстанның әнұранын айту мен үшін. Мен 2017 жылы әлем чемпионы болдым. Одан кейін тағы да әлем чемпионаттарына қатыстым, бірақтан да бірінші орын алмадым. Нау медальді алған кезде 2019 жылы қарсыласым Қазақстанды қыз болды. Арманым орындалып Қазақстанның әнұранын айттым. Өте жақсы. Енді алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз? Алдағы уақытта август айында әлем чемпионаты болады грэпплинг ювидан, соған қазір дайындық бастадық. Жақсы, енді қазіргі таңда қанша уақыт жұмсайсыз жаттығу жұмысына? Жақын арада жарыс болмаған себептен 2-2 жарым сағат күн сайын. 2-2 жарым сағат. Егер де жақын арада жарыс болатын болса? Күніге 4-5 сағат. 4-5 сағат болады? 4-5 сағат. Енді бұл өзінің бір қиыншылығы бар. Сала десек те қателеспейміз, себебі өмір мен өлім ортасы ғой, негізінде қыз баласы үшін де қиын. Сізді бұлай осы саламен жүру, алдағы уақытта осы саланы ары қарай дамытуыңыз ойда бар ма? Әрине, 11 жастан айналысқан себептен жарты өмірім спортпен өтті деп айтсам болады. Енді бір сол себептен ары қарата спортты жалғастырғым келеді. Енді осы жарысқа барған кезде бір есте қалатындай бір қызықты оқиғаңыз болды ма негізі? Бізде әрқашан әр жарыс өзінікімен қызық. Бір оқиғаңызбен бөлсеңіз, біздің көрермендерімізге қызық деп ойлаймын. Қазір ойланамын. Енді жарыс болғаннан кейін ол көптеген оқиғалар болып жатады сол жерде. Оқиғалар деген кезде қиындықтарын айтайын. Қандай қиындықтармен кездесеміз? Ең қиыны мен үшін вес тастау. Салмақ тастау. Салмақ тастау. Жалпы негізі қыздардың өте қиын нәрсе қыздарға, иә? Иә, өте қиын жері сол вес тастау болады. Осы жылы менде қатты вес тастамадым. Бізде висогонка деп айтады. 2022 жылы қатты висогонка менде болған жоқ. Жылдың басында ғана 66 салмаққа вес тастаған болатынмын. Одан кейін 70-75 салмағында өнер көрсетемін. Өте жақсы. Енді қазіргі таңда жаттығу залында өзіңізден басқа өзіңіздің сіңлілеріңіз болса, жаттығу жұмыстарын көрсетіп үйрету деген бар ма негізі алдағы уақытта ойда, немесе шәкірт тәрбиелеу деген секілді? Иә, әрине, алдағы уақытта жоспарлар да бар. Бірақтан да қазір өзім действующий спортсменка болғандықтан өте қиын. Шәкірт тәрбиелеу және де өзім жарысқа қатысуым. Сол себептен әлі ол істі қолға алмадым. Әлі жаспын, қазақтың туын әлемдік деңгейде көтергім біледі, әнұранды шырқатқым біледі дейсіз ғой. Рахмет. Арманыңызға жетіңіз. Мына мақсат қойып отыр екенсіз, осы армандардың бәрін орындала берсін. Толағай табыс сізге, тек қана биік-биік сәттілік тілейміз. Иә, енді алдағы уақытта өзіңізден кейінгі еріп келе жатқан іні сіңлілеріңізге осы спортқа берер бір кеңесіңіз болса, ақыл кеңесіңіз? Иә, мен болашақтағы жасөспірімдерге толағай табыс, зор денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. Және де олардың өмірлік энергиясы таусылмасын, әрқашан биік белестерге жете берсін. Иә, сізге де алдағы уақытта тек қана табыс тілейміз. Осы тамыз айындағы келе жатқан жарысыңызға да сәттілік тілегіңіз келеді. Енді біздің Қазақстанның көк туын көкте желбіретіп, әнұранын шырқата берсін дегіміз келеді. Тек қана сәттілік. Жеңістің биігінен көріңіз.
Енді біздің Жамбыл арнасының тұрақты көрермендеріне таңғы ақжарма тілегіңіз болса, на камераға қарап айтсаңыз болады. Саламатсыздар, құрметті көрермендер. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат. Және де зор бақыт тілеймін. Ешқашан ауырмаңыздар. Биік белестерден көріне беріңіздер. Я, құрметті көрермендер, бізде қонақта болған Абдуқадыр Айжан. Айжан. Эфиріміз әрмен қарай жалғастырып, келесі кезекті әсем әнге берсек. Құрмет көрермен, сіздермен бірге Рауан бағдарламасы. Біз бағдарламамызды әрмен қарай алмастырып жалғастыра отырайық. Бізде бүгін қонақта Шапибай Самат және де бұл кісінің шәкірті Жанат Олымәди, стрит воркаут спортының амбассадоры, 8 жыл қатысқан, енді өзінің шәкіртімен келіп отыр. Қош келдіңіздер, таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күй өте жақсы. Бүгін Рауан телеарнасына келіп, бағдарламасына келіп өте қуанып, жаңағы бар ойымызды, бар сұхбатымызды білдіруге өте қуанышпен келдік. Енді біз бүгін спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба деп көрермендерімізге сауал қойып отырмыз да. Енді бұл сауал сіздерге өте жат деп ойлаймын. Себебі спорттың ортасында жүрген жансыздар. Енді спорт деп сіздер үшін спорт деген не екен? Қалай түсінесіздер енді өздеріңіз, енді сол саланың мамандары ретінде көрермендерімізге түсінікті тілде жеткізсеңіздер. Спортқа біріншіден тоқтала кетсем, спорт ол әрбір адамға, мысалы әрбір жеке басқа, мысалы шұғылдануға өте ыңғайлы. Біріншіден ол спорт денсаулық кепілі демекші. Спорт әрқашан адам денсаулығына керек болады. Сол себепті қазіргі жастар, мысалы үлкен қарт кісілер әрдайым спортпен айналысса денсаулықтары мықты болады деп ойлаймын. Себебі спорт ол біздің бір ғана қазақ елінде емес, барша бүкіл әлемде дамыған. Сол себепті спортпен шұғылданған дұрыс деп ойлаймын. Әр қазақтың батыры, әр қазақтың жігіттері өзің сияқты болсын дейміз. Енді алда қандай жоспарлар бар? Осы келе жатқан жаз айында шәкірттерімді алып, Ақтау қаласында бізде үлкен бір іс-шара, яғни жарыс болады. Сол жарысқа шәкірттерімді дайындап, осы Жамбыл облысына бір жүлделі алтын орын алғымыз келеді. Шәкірттерімді дайындап, барынша қолдау көрсететін жандармен бірге алтын алып келуді мақсат етіп отырмын. Енді біздің көрермендеріміздің бірі түсінсе, бірі түсінбейді. Енді стрейт воркаут амбассадоры деп айтып жатырмыз. Енді осы сала бойынша өзіңіз айтып берсеңіз, 8 жыл қатысқаныз, шәкіртіңіз келіп отыр, ол кісі де айтса. Стрейт воркаут спортын түсіндіре кетсем, стрейт воркаут спорты ол екіге бөлінеді. Стрейт лифтинг, стрейт воркаут. Стрейт воркаут ол толықтай динамика, статика. Жаңағы турник брусияда элементтер жасап, секіріп, ойнап, солай элементтерге кіреді. Ал стрейт лифтинг ол жаңағы турник брусияда үлкен салмақтармен жұмыс жасаймыз. Енді қателеспесем, сізде Turtle Fest жарысына қатыстыз. Енді сол сайыс туралы айтсақ енді. Бұл сайысты айта тұрсақ, енді үлкен бір шара болды. Неше түрлі әншілер, жаңағы лицо дейді ғой, лицосы бар үлкен кісілер келді. Нұрлан Қоянбайымыздың ағамыздың өзі қарапайымдығы соншалықты бізге Самат, давай, Тараз қаласы мықты. Алға. Өзінің қолдауын білдіріп отыр. Қолдауын жақсы білдірді. Себебі ол кісінің қарапайымдылығын өте таныттық. Біріншіден, екіншіден ол жақта бізде қатаң болды. Судимыз дейміз ғой. Қатаң судимыз болды. Себебі не деген үлкен сумалар тігіліп жатыр ол жақта. 3 миллион бірінші орынға, екінші орын 2 миллион, үшінші орын 1 миллион. Қазақстан бойынша біз Тараз қаласы 52 рет тартылып рекорд қойдық. Қазақстан бойынша қазір бірінші орындамыз. Жақсы. Енді өзіңіздің көңіл күйіңізбен, сезіміңізбен бөліссеңіз сол Turtle Fest. Turtle Fest. Ұстаздан шәкірт озады дейді. Әрине. Құдай қаласа соңында жетейік. Амин. Осы гранд финал менің алғашқы жарыстарым бірі болды. Осы гранд финалға қатысып, бірінші орын аламын деп негізі өзімді қатты ойлаған жоқпын. Бірақ қатысып, Алланың қалауымен ең бірінші орын алдым осылай. Қуанышым, өте қатты қуандым. Көңіл күйім өте қатты жақсы болды. Енді осы Алла қаласа, осы мен тоқтап қоймай алды да
талай белестерді бағындырамыз деген мақсат бар Алла қаласа. Енді осы спорт түріне қанша уақыт болды? Спорт түріне қатысып жатқаныма өзім 2018-ден бастадым. Осы 2018-ден бастап осы тренерім Самат ағаймен бірге жасап жүрміз. Және де осы спорт түріне не қызықтырды? Осы спорт түріне көрдің бе әлде? Бұл спорт түрінің жақсы жері бұл спортқа қатысу қиындық тудырмайды да. Кез келген аулада, көшеде осы турникпен брусья бар. Кез келген адам жасайын десе, аға мүмкіндік бар. Ешқандай оған атмосфера не істеп не істемейді. Кәдімгі жасай берсе болады. Сол осы спорттың доступность, яғни қолжетімділігі аға ұнады. Өзіме осы жақсы дейді. Және бұл менің хоббиім айналып кетті бұл спорт. Хобби айналды. Енді жігіт болғаннан кейін жігітше жүрген жақсы дегенің ғой. Жігіт болғаннан формада ұстаған жақсы енді өзі. Иә, әрине. Енді қазіргі таңда енді бір шәкіртіңізді келіп отырсыз. Негізі қанша шәкірт тәрбиелеп жатырсыз? Қазіргі таңда менде 23 шәкіртім бар. Ең кіші шәкіртім ол 7 жастан басталады. Біздер өйткені стрит воркаут спортында жас талғамаймыз. Үлкен, қарт кісіге дейін біздің спортымыз шұғылданамыз. Шектеулік жоқ. Спорттың, біздің спорттың атауының мағынасын түсіндіре кетейін. Стрит ол көше. Воркаут ойындары. Яғни көше ойындары. Әрбір жанға, әрбір адамға ол спорт қойлайлы. Занимайся етуге, жаңағы шынығуға. Сол себептен қазір үлкен кіші жасқа қарамай, біз спортқа ала береміз. Себебі әрбір ер кісі болсын, әйел кісі болсын. Бізде әйел кісілер де осы спортпен айналысады. Ол кісі әрбір кісі өзінің денесін көтере білу керек деп ойлаймын. Енді көбіне осы спорт түріне балалардың ата-аналары қинап беріп жатады. Енді сондай балаларды қалай сіздер қызықтырасыздар? Баланың бір тоқталаға кететін болсам, өзінің кейінірек таңдайтын бір спорты болады. Ол бәрімізге мәлім. Бірақ бала ең біріншіден ер адам, ол дене шығаруға, жаңағы дененің көлемін, формасын шығаруға қызығады. Сол себептен біріншіден біздің спортты таңдайды. Енді экранға назар аударсақ, сіздің жаттығу жасап жатқаныңыздың бір үзіндісі десек, осы жайлы айтып өтсеңіз енді? Мұнда бел темірде тартылу, стрит воркаут, стрит лифтингке кіреді. Мұнда 50 кг белге байлап, жаңағы количествоға жұмыс жасаймыз. Турник, бел темір тоже белге байлап, количествоға жасаймыз. Бұл стрит лифтингке жатады. Көбінесе физически. Өте жақсы енді. Осы сала өзіңізге алдағы уақытта ары қарай дамыту ойда бар ғой негізі? Иә, әрине. Алдағы уақытта біз әлемдік деңгейге жетуді жоспарлап отырмыз. Себебі қазір барлық қалада, барлық Қазақстан қаласында осы спортты дамытуда. Қолдаулар өте көп дейсіз ғой. Өте көп. Енді бізде бұл саланың енді шәкіртіңіз өзі келіп отыр. Алдағы уақытта сізде шәкірт тәрбиелеу ойда жоқ па негізі? Енді ойда бар әрине. Осы Алла қаласа өзім болашақта зал, фитнес зал ашсам ба деген ойым бар осындай. Ішінде стрит воркаутын жақсы дамытып сондай кружок ашып ішінде ой бар енді. Өте жақсы. Енді бағана бірінші орын алдым дедіңіз. Енді одан бөлек осы 2018 жылдан бері айналысып келе жатсаңыз, қанша орындар бар, қанша жарыстардан төбе көрсеттіңіз деген секілді? Осы айтқан айтып өткенде, яғни осы үлкен жарыстардың бірінші жарысы өтіп кетеді, алғашқыларын, аға. Ал район осы не? Ол район ішінде, аудан ішінде аға алған орындар бар. Бірінші орын, екінші орын осы турникке тартылудан, Брусья істеуден. Енді бұл енді спортқа жақындық негізі балаға ата-анадан да беріліп жатады кезіндегі қызығушылықпен де дарып жатады. Сіздерде ата-аналарыңыз спортқа жақын ба негізі? Нақтылай тоқтала кетсем, менің ата-анам спортқа жақын емес, себебі ол кісілер государственный жұмысты жасайды, яғни сотрудниктер. Мен өзім 6-шы сыныптан бастап стрит воркаут спортына қатты қызықтым, себебі ыңғайлы да, әрбір алаңқайда секіріп ойнап жүре бересің. Турник бар, брусья бар. Сол кезде Нұрым Темірхан деген Таргу университетінің түлегі болды. Сол кісі жастарды жинап, жаңағы турникке әбден белсенділігін танытып команда жинады. Ол команданың бірінші бастапқы аты Барбарыс командасы болған. Ол Астана қаласындағы федерацияның бірінші сетін. Кейіннен мен мектеп оқып жүріп, сол
спортқа қызығып, сол спортқа жайлап-жайлап қадам басып, сол командаға кірдім. Өте керемет. Енді шәкірт тәрбиелеп, қазіргі таңда өзіңіз қалаған арман мақсаттарыңызға жеттіңіз деп ойлаймын. Әлде орындалмай қалған армандарыңыз бар ма? Әрбір адамда бір мақсатпен ғана тоқталмайды деп ойлаймын. Алда әлі де мақсаттарым бар, сол мақсаттарды жетуді мақсат етіп отырмын. Өзіңіздің алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Өзімнің осы Алла қаласа спортты тастамай ары қарай дамыта беру, былайша айтқанда өзімді өзім жеңу, өзімнен өзім асу деген мақсатым бар. Жаңа рекордтар қою, Алла қаласа. Ай, тамаша. Ер жігіттен не пайда, өз өзін қолға алмаса, елін жарын туғанын дұшпаннан сақтап қалмаса дейді. Бұл спортта енді өз өздеріңізді қорғау мақсатында, бір жағынан форма ұстау мақсатында жігіт болғаннан кейін дұрыс иә? Дұрыс. Әрине. Және де сіздерге болашақта сондай бір кереметтей жетістіктер тілейміз. Сәттілік. Қандай жарыстарға барсаңыздар да осы мемлекетіміздің, Қазақстанның жалпы туын әлемдік деңгейде шырқата беріңіздер. Енді осы орайда жамбыл көрермендеріне, өздеріңіздің шәкірттеріңізге, ата-аналарыңызға сәлем жолдасаңыздар болады. Ата-аналарымызға біріншіден ең бірінші Алла дейді, Алланың арқасында. Екіншіден ата-анамызға рахмет айтамыз. Осы еңбегіміздің жемісін бәрі осы ата-анамыздың арқасында деп ойлаймын. Сол үшін ата-анама рахмет айтамын. Сіз де бөлісе отырсаңыз болады. Мен де сол әке шешеме, мені қолдап жүрген отбасыма, бауырларыма сіздерге үлкен алғыс айтамын, үлкен рахмет. Мен осындай дәрежеге жеткеніме сіздердің үлестеріңіз мол. Енді құрметті осы кісілердің ата-аналары жақсы жақсы баладан тамаша. Ендіше құрметті көрермендер, эфирімізді әрмен қарай жалғастырып, келесі кезекте сәлемге берсек. Я құрметті көрермендер, осындай рухты көтеретін әсем әннен кейін эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба? Осы сауалға жауап беремін десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарлассаңыздар болады. Біздің қонақжай студиямыз тағы да біздің қонақтарымызбен толығып отыр. Бокстан Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы және Қазақстан құрмет спорт қайраткері қазіргі таңда Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің спорт факультетінің доценті Нугманов Жұмахан Ноғайбайұлы. Қош келдіңіз аға. Таңғы көлікіңіз қалай? Жақсы, аман сен. Бүгін мейрам, 23 февраль біздің Киламандағы мереке. Иә, мереке. Көлікіңіз жақсы. Көлікіңіз. Енді күніңіз қалай, жақсы басталды ма? Жақсы басталды. Бізге осы сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет. Сендерге де рахмет. Бүгінге жалпы жоспарлар бар ма бүгінгі күнге? Бар, бізде сабағымыз бар, басқамыз бар. Сүнген жезден бар еді, уже 76-ға кетіп қалды, сол кісіні құттықтап шығуым керек. Бұрынғы мерекелерімен. Күйбең тіршілік десеңізші. Иә. Енді спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба деп көрермендерімізге сауал қойдық. Енді спорттың сіздің өміріңізде алар орнын айта өтсек. Енді спорт деген бұл енді біздің өмірімізді соған арнадық. Мен мысалы үшін біраз жасқа келіп қалдым, 70-ге жақындап қалдым. Әлі күнге дейін футбол ойнаймыз. Өзімнің командам бар, жаңағы достарыммен бірге құрған Ермаш Спартак деген. Ермаш деген біздің осы Бұзауов ағамыз болған, 26 жыл облыстық спорт комитетін басқарған. Сол кісінің атын қойып Спартак деп командамыз бар. Мен соны ары қарай жалғастырғам. Кезінде облыстық спорт комитетін басқарған, Локомотив стадиондағы спорт мектебін басқарған, бұрынғы пионерство 15 жыл істеген. Енді спорттан басқа білетініміз бар, бірақ та енді основной барлық немізді спортқа арнадық. Өйткені мен енді өзім бұрынғы Луговой ауданы қазақ ауылынан туып өскем. Бізде ол кезде спортзал деген болған жоқ. Қазіргі балаларға бақыт бізге анау 2003-те 7-шіліктен кейін жаңа мектеп салып берді, Кулебаев Тимур. Одан кейін сонда бірінші рет мен бәленбай жылдан кейін спортзал пайда болды. Ол кезде біздің сабақтарымыздың бәрі далада өтетін, футбольный поледа, қолдан өзіміз ағайлармен бірге жасайтынбыз. Мырзагелдиев Әліш деген ағамыз болды, ол кісі қазір Алматыда тұрады.
Қозбағар бақыт деген ағамыз болды, ол Бішкекте бітіріп келген талай нәрсе білетін. Сонымен Құралбай, Құсайын деген ағаларым болды, солардың тәлім тәрбиесін алдық. Одан кейін бізде сол мектептің өзінде ауылда менің өзім туған ағам Бейсен Нұғманов, сонымен Шілменбетов жанжап деген кісілер бокс ашты. Өзіміз келіп күніге анау ең үлкен класстар, парталарды жылжытып, сөйтіп тренировка жасап, и одан кейін қайтадан жуып жинап келетінбіз. Өздеріңіз алғашқы жаттығуларыңызды солай бастадыңыз. Қадамды содан бастадық. Енді қанша жыл болды? Сол жылдан бастап есептесек, қазір қанша жыл болды айналысып келе жатқаныңызға? Біз мысалы үшін мектепті 72 жыл бітірдік. Сол мектептің жүргінде де айналыстық. Одан кейін мен Қарағандыда оқыдым. Бірінші Қарағандыда спорт техника, ол кезде Союз кезінде 4 ақ техникум болған. Донецкіде, Кемеровода, Ленинградта и Қарағандыда. Сол бірінші астынан бастадым, өйткені мен мектепті өте жақсы бітіргем. Кейін ол кездерде басқа оқуларға түсемей қалды да, армиядан келгеннен кейін бастадым. Сонымен техникумды бітірдім бірінші, қызыл дипломмен, одан кейін институтты бітірдім. Біздің ол жақта Қарағандыда Ғалым Жарылғап деген кісіміз болған, сол техникум директоры. Сол кісі кейін бір жеке группа ашты, техникумға келіп сразу екінші курстан бастайын. Соған түсіп болып бітірдік. Содан кейін направление бойынша мен Пенинске келдім, 15 жыл Пенинста істедім. Пенинста кәдімгі студентімен бірге жаңағы руководствоның қолдауыменен бокс залын салдым. Соның ішінен кәдімгі кабинеттерден бөліп, бірінші подвалдан бастадық. Сонымен кейін Құдай қолдап, ол жерде факультет ашылды спортивный. Сол жерде жұмыс істедім. И мен студенттерменен жақсы аудандардан келген балалармен, қаладағы балалармен, кішкентай балалармен жүрін бокс ашып, боксты жалғастырдым. Оның ішінде мақтаныштан таңертең қазіргі студенттердің көбісі ұйықтап жатады мысалы үшін. Түнімен телефонда тұрады. Таңертең 7:30-да бәрі тренировка келетін. 8:30-ға дейін, 8:10-15 минутқа дейін сабаққа баратын бәрі. Кешке 5-6-тары тағы да тренировка келетін. Сол балалардың барлығы почти барлығы мастер спорта болды, чемпион Қазақстана болды. Ол кезде Союз дейтін, президент Союза болды. Мен мақтаныштан олардың бәрін. Қазір осы 4 жыл бұрын мен пенсияға шыққан кезде шақырдым бәрін. Бәрі келді. Турциядан келді, Ленинградтан келді, Москвадан келді, сияқты тұратын балалар бар. Жаңағы Лесбек, Нұрлан деген жігіттер. Солар кейбіреуі бірін-бірін 30 жыл көрмепті. Сонымен мен тойыма келіп бірін-бірін көріп, күндіз сағат 1-де жиналғанбыз. Кешкі 8-ге дейін отырды. Әңгімелесті енді дәтау көрмей қиын, қайдан көп нәрсені еске алып. Сондықтан ол енді өмір бойы спортқа бердім мен. Сүйірде жүріп мен Болат Ниязымбетті таптым. Красный звездадан, Каспоселоктан жаяу келетін жүгіріп таңертең кешке сонда ең болып құр болды. Ол бала Атлантадағы олимпиада қола жүлдегер болды. Сонымен бізде совет елі кезінде халықтар спартакиадасы болды кеңес одағында. Соңғысында Қазақстан командасы 70 жылда бірінші орын алды ол команданың. Жерде ол қола жүлдегер болды. Кейін міне қазіргі біздің ең мақтанышымыз менің немерем болып келеді, мені дед деп айтады Бақтияр Артай. Оның тренері Нұрлан Ақырбек, ол жаңағы таңертең кешке келетін студенттердің ішіндегі тағы бір менің оқушым. Қазір мен енді екі заслуженный тренер дайындадым, ол жаңағы Нұрлан менен көп болсын Сыдығалиевтен жігіт, ол марқұм болып кетті. Әлі күнге дейін жаңағы тренировкаларына барып тұрамын, хабарласып тұрамын, кейбір кеңестер айтып тұрамыз бір бірімізге. 2008-де жаңағы Бақтияр екінші рет олимпиадаға барған кезде мен де болдым Қытайда. Керемет жекпе-жектер болды, көрдік. Ол жолды тұтатын еді сәл-сәл бір жол болмай қалды. Сондықтан еді өміріміз сонымен өтті, арғарата жалғасып жатыр. Қазір енді мына жерде қазір технологиялық корпуста спорт факт бар, дене шынықтыру және спорт теориясы кафедрасы. Сол жерде доцент болып жұмыс істеймін. Енді маған ол жерде зал болса жоқ пока. Енді биыл обещать етіп, может болып қалса алдағы уақытта жалғастырамын. Ал бірақ маған қазір енді кейбіреулер басқаша түсінетін шығар. Бізде тағы да завкафедр болған, бұған дейін сол маған ағай осы жерде мини футболды басқарыңызшы деп, технология жанында керемет поле бар, искусственное поле 46. Сол жерде мен тренировать етемін. Содан кейін мен 4-ші жыл болып LF деген чемпионат болады, сен білесің ғой мысалы үшін. Соған қатысамыз, жаңағы студенттерді қатыстырамын, өздерінің формасын сертификат беремін. Жаңағы 10, 14, 15 командалар ойнайды. Мысалы үшін ауылдан келген
жігіттер бар ішінде, балалар бірінші курсқа түседі, екінші курсқа түседі, солардың бәрі мысалы Тараз аренаның қаяқта екенін білмейді, басқа нәрселер, солар барып көреді, тренировка жасап төлеп қалмай. Мысалы қазір олардың 3-4-теуін мен тауып, ауылдың балаларын біреусіне Байзақ ауылынан Ерасыл Кеулімжай деген тағы балалар бар, соларды тауып, көріп, Тараздың тренерлеріне айтып жаттықшыларға. Соларға қосып қойдым. Қазір Қайсарда бір бала ойнап жатыр, қазір Мақтааралға бір-екі балалар барып келді. Оларды да талпындырып, біз енді тәжірибеміз көп қой, сондай балаларды қолдау жасаймын. Тамаша, енді аға, мына спортқа талай қызығып келген балалардың бағын ашсын деп отырсыз ғой. Өмірлік ұстаз болдыңыз, спорт жағынан келген кезде тренер болдыңыз. Біраз тура жолды ұсынып, бағыт-бағдарын беріп отырсыз. Енді әрмен қарай. Иә, енді ұстазы осылай балалармен мақтанып, тіпті әңгіме айтып отырған кезде бәрі ұйып тыңдайды. Себебі ұстаз мақтанғанға не жетсін дейміз, енді осындай шәкірттеріңіз көп болсын дегіміз келеді. Бокс, енді бокспен өзіңіз қанша жарыстарға қатыстыңыз? Енді бокстың қызығы мен қиыншылығын айтып берсеңіз. Енді мен ол Қарағандыда жүрген кезде біраз жарыстарға қатыстым. Енді великий чемпион болған жоқпыз. Енді мен айтайын деген бокстан бұл ең бір қиыны, орысша айтқан кезде бокста бьют дейді. Бокста ұрады, содан кейін көп адамдар сескенеді. Өйткені құрдан құр адам таяғысы келмейді ғой. Сондықтан бокста, мысалы, кеңес одағы кезінде қатысқан біздің жігіттеріміз бар. Осы Жамбылдың өзін алғанның өзінде де, мысалы, тоже Серік Қонақбаевты бұл легенда болды, эталон болды. Рашид Кабиров, Закир Муминов деген Болат Жараров деген жігіттер болды. Бұлардың бәрі сол, біз енді қалдың деп айта береміз, ет тұрайды ғой, мисробка деп. Содан өткен жігіттер, оларға бөлек бас иеміз біз. Өйткені олардың еңбегі терген, төккен терлері өте. Біздің сол кезден бастап жұмыс істеген жаттықшыларымыз бар. Қазір турнир болып жатыр, Кеңес Омаров деген кісі. Олармен қолтықтасып жұмыс істеген Амырхан Смақұлы бар, Дамир Буданбеков бар, Арал Сариев бар, сондай ақсақалдарымыз бар. Қазір Амансен. Енді Кеңес Омаров өмірден өтіп кетті. Олардың еңбектері деген зор. Мысалы үшін ол кезде, қазір мысалы қай залға кірсең де бар жерде ринг дайын, әр баланың перчаткасы дайын, неше түрлі форма киеді, Құдай сақтасын, заман, еліміз өсіп жатыр. Любой магазиннен барып, дүкеннен форманы сатып алады. Ол кезде бір майканы 5 бала киеді, бір шортыны 6 бала киеді, бір перчатканы 12 бала киеді. Мысалы сондай еді. Қазір ондай жоқ, бәрі бар. Тек қана жұмыс істеу керек. Енді мен айтатыным, енді бокста жарыстар басқаша өтеді. Мысалы үшін бір аптаның ішінде күн сайын 5 бой, әр күнде бір-бір бойдан өтіп тұрады. 5 күн 6 күн созылады жарыс. Оған салмақ болады, режим ұстайды, оның бәрі қиыншылық тудырады. Енді қазір ғана былай кішкене жақсы болды. Қазақстан чемпионы болсаң, саған облыс спорттан айырып төленеді. Бұрындары ондай жоқ бәрі. Тек қана да Кеңес одағы құрамасына кірсең, сонда ғана біздің көрмесің. Қазір бәрі бар, тек қана жұмыс істеп не болу керек. Иә, аға, енді алдағы уақытта сізге сәттілік тілейміз. Шәкірттеріңізді баптап шығарып, осылай біздің Қазақстан атын шығаруға сізге алдағы уақытта тек қана сәттілік тілеп, табыс тілейміз. Жұмысыңыз алдыға қарай өсе берсін дегіміз келеді. Иә, құрметті көрермендер, мына бүгін енді сіздерге рахмет шақырып, осыны пайдаланып, мен бүткіл өзім қатарлы, өзімнен үлкен ағаларымызды бүгінгі Кеңес одағы кезінде мейрамдалған жаңағы бүгінгі мейрам күнімен жаңағы Совет армиясы және морской флот дейді, сол мейраммен құттықтағым келеді. Барлықтарыңызға зор денсаулық тілегім келеді. Енді біздің жамбылдық басшыларға айтқым келеді, мына бүгінгі мейрам құтты болсын, және біз ары қаратай олимпиада чемпиондарын беруге талпынайық. Иә, сізге де зор денсаулық, аман болыңыз дегіміз келеді. Қажымай, талмай, осылай әдемі күйіңізде жүре беріңіз дегіміз келеді. Иә, құрметті көрермендер, эфирімізді әрмен қарай жалғастырып, келесі кезекті ежелгі қалаларға саяхат айдарына берсек.
Я құрметті көрермендер, осында ежелгі қалаларға саяхат айдар сіздерге пайдалы болды деген ойдамыз. Эфиріміз әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымымыз спортмен шұғылдануға уақыт табасыз ба? Біз әлі де эфирде екеніңізді ұмытпаңыздар, бізге хабарласып, өз ой пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Ал біздің тағы да қонақжай студиямызға арнайы қонақтарымыз келіп қапты. Асипбек Азиза, Ковалючук Руслан, Мусинов Қадыржан. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Бәрі жақсы. Рахмет, мына бізге сұхбат беруге келіскендеріңізге рахмет. Келген адамдарыңызға гүл бітсін дейміз. Ендеше мына жерде келіп отқан барша қонақтарымыз бүгінге жалпы жоспарлар бар ма? Дайындық па, сабақ па қалай? Бүгін түсте сабағымыз, сабағым бар мен. Аха. Өзім Тарғу университетінің студенті. Университетті студенттері. Қай мамандықты? Бірінші курс физкультурный мамандығында. Дене шынықтыру. Дене шынықтыру мұғалім. Сіздер де студентсіздер? Жоқ, мектептің оқушысы. Қайсың тоқисыз? Мен студент. 11-ші сынып. Қандай мамандықтан да отырсыз енді? Құқықтану. Мүлдем спортқа жақын емес. Неге олай болды? Юрист болдыңыз деді? Иә, юрист болдым деді. Себебі отбасым юрист. Микрофонға сөйлесеңіз, иә? Себебі отбасым юрист болады, сол себебімнен кішкентай кезімнен таңдаған мамандығым болады. Сол себептен таэквондо деген өзім үшін айналысқанмын. Соған себепті юрист боламын деп шешкенмін. Таэквондо ол өзіңіздің болашақта хоббиіңіз ретінде қалады. Өз өзіңізді қорғау мақсатында. Дұрыс, бұның өзі де ата-ананың беріп отқаны ғой арнайы. Енді біз қарап отырсақ, медальдарыңызбен келіпсіздер. Медальдан көз ашпадық. Енді қарасақ, өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер, медальдарыңызды айтып. Мынау менің атым Руслан, мен черный пояс третийдан, трехкратный чемпион Казахстана, серебряный чемпионат Азии, мынау медаль Азиядан. Азиядан. Серебряный призер. Күн үшінде. Мынау Қазақстан. Қазақстаннан. Қазақстаннан. Алтын. Алтын, иә. Мынау ортасындағы ең үлкені. Мынау да Азия бронза. Азиядан. Үшінші орын. Өте керемет. Үшінші орын. Енді сіз айта өтсеңіз, сайсыз ба? Осы 3-4 медальдарым Қазақстаннан келген. Бұл медальдарым Шымкент қаласынан бірінші орын алғанмын, және бұл медальім Бішкек қаласынан алғанмын. Алып көтеріп. Иә, көтеріп көрсете берсеңіз болады. Шетелден, иә? Шетелден? Шетелден мынау медальім болады. И және 4 медальдарым ол Қазақстаннан. Сіз де айтып отырсыз. Енді мен есімім Қадыржан. Мына медальдарым жайлы айта кететін болсам, мен осы медальдарым Қазақстан Бішкектен алған болатын. Екінші орын. Ал мына Қазақстан чемпионатынан ол бірінші орын. Мына екеуі үшінші орын. Бұл да Қазақстаннан осы жақында өткен жарыстан Семей қаласында болған үшінші орын бұлар. Енді қанша уақыт болды осы таэквондомен айналысып келе жатқан? Осы таэквондо спортымен шұғылданып келе жатқанына міне 12 жылдай болды. 12 жыл? 12 жыл ішіндегі менің дәрежем осы қара белбеу бірінші дан иегері. Және жетістіктерім не осы? Әзиза, сіз қанша уақыт болды айналысып келе жатырсыз? Мен таэквондомен айналысқаныма 7 жылдай болған. Қара белдікті алып, осындай дәрежелерге жеткенмін. Қателеспесем, сіз де қара белдік, иә? Черный пояс. Я хожу на таэквондо с 6 лет. В этом году будет 16-й год, октябрь. Өте жақсы. Енді бұл таэквондоны алдағы уақытта өздеріңіз ары қарай дамытып алып кету ойда бар ма негізі? Енді Азизанікі белгілі, ол заңгер болғысы келеді, ол хобби ретінде алып жүреді, сіздер де қалай? Мен айта кететін болсам, алғашқыда өзім ойда болмаған негізі таэквондоны ары қарай жалғастырып, өзім мамандығым ретінде жұмыс істеймін деп жай өзім үшін айналысып жүретін. Енді бүгінгі таңда қарасақ, енді әскерден келіп өзім таэквондодан дене шынықтыру мамандығына мұғалім ретінде түсіп, таэквондоны осы тренерлік ретінде жалғастырып кетсем ба деген ойым бар. Енді бұл таэквондомен айналысуға сізге бастапқыда кім себепкер болды? Таэквондода мен алғашқы осы спортқа әпкем жетелеп әкелген болатын. Алғашқыда шынымды айтсам, өзім таэквондоға ынтам болмаған негізінде. Бірақ уақыт келе өзім ынтам ашылып, өзім құштарлығым ашылып, осы күнге осындай дәрежеге жетіп отырмын. Ай, тамаша. Енді спортпен, біз бүгінгі тақырыбымызды спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба деп алып отырмыз. Енді сіздер күніне жаттығуға қанша уақыт кетіресіздер негізі?
Бізді аптасына үш рет қатысамыз. Үш рет, төрт рет, қара белбеу, қызыл белбеу, негізі төрт рет қатысады. Ал жас өспірімдер, кішкенте балар, олар аптасына үш рет айналысады, екі сағаттан. Қара белбеу мен қызыл белбеудің айырмашылығын айтып өтсек? Бізде өзімізде бірнеше белбеуіміз бар негізінде. Бірінші ақ белбеуден басталады, қара белбеуге шейін жетеді. Қызыл белбеу ол қара белбеудің алдында қара белбеуді алу үшін қызыл белбеуден аттестация тапсырады, сөйтіп ары қарай қара белбеу алады. Сол басынан бастап айтып берсеңіз, ең бірінші ақ белбеу дедіңіз, иә? Ең бірінші ақ белбеу. Ақ белбеуден кейін марапаттарға байланысты беріле ма негізі? Қанша жарысқа байланысты ма? Иә, солай. Ақ белбеуден ол қызыл, мысалға сары белбеуге өту үшін өзінің дәрежесін көрсету керек. Бізде аттестация өтеді, ол үшін аттестация өткен кезде ол бала өзінің дәрежесін көрсетеді. Қандай несі бар? Әзіза, сізде айтып өтсеңіз, бұл белбеуге жетуге қанша еңбек төктіңіз, енді қанша уақыт жұмсадыңыз? Мен таэквондоға деген ынтамам болған жоқ, себебі таэквондоға мамама келген. Сөйтіп уақыт өткеннен кейін өзімнің желанием ашылған. Қызығушылығым сияқты. Осыны дәрежелерге жетіп, таэквондон айналысқым келген. Сөйтіп осындай белбеуге жеткенмін. Енді бұл таэквондо саласын біз білмейміз ғой, сондықтан да қызығып сұрағым келіп отыр да. Осы қара белбеуге жетуге қанша уақыт кетті? Қанша уақытта жетуге болады оған? Ол балаға әркім өзгеше қарайды негізінде. Өзінің қалай көрсеткеніне байланысты ғой. Маған мысалға 7 жылдай уақыт берілген. Сөйтіп 7 жылда бірақ жеткенмін. Басқалар 12 жылда, 8 жылда олар балаға, адамға мүмкіндігіне қарай. Иә, енді Азиза, Қадыржан, Руслан, сіздерге алдағы уақытта тағы да таэквондо саласын, спорт саласын биіктеріне шыға берулеріңізге тілектеспіз. Тек қана сәттілік, зор денсаулық, спортты тастамай бірге алып жүрулеріңізге тілектеспіз дегіміз келеді. Құрметті көрермендер, эфирімізді әрмен қарай жалғастырып, келесі кезекті әсем әнге берсек. Құрметті көрермен, сіздермен бірге Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біздің тағырымымыз өте ауқымды болып отыр, иә. Небір мықты-мықты спортсмен жігіттер келді, спортсмен қыздары келді. Спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба деген тақырыпты алып отырмыз. Және де біз бағдарламамызды әрмен қарай алмастыра жалғастырып отырайық. Таңғы көңіл-күйлеріңіз өте бүгінгі тамаша өтсін дейміз. Жаңа күн басталды, жаңа бағыт, жаңа табыс, жаңа небір армандарға, мақсаттарға жете беріңіздер деген ниеттеміз. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Жаңадан ұйқысынан тұрып жатқан көрермендеріміз болса, қайырлы таң дейміз. Таңғы асын ішіп жатқан көрермендер болса, ас болсын дейміз. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі бейсенбі күні берекелі болсын дегіміз келеді. Және де Рауан бағдарламасы эфирін әрмен қарай жалғастырып, бағанада айтып кеткен болатынбыз, біздің сәнді әрі соңғы үлгідегі киіміміздің демеушісі Боташоп әйелдер киім дүкеніне алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, біз эфиріміз әрмен қарай жалғастырамыз. Кішкентай бүлдіршіндеріміз асыға күтетін, бізде бала тілі бал деген айдар бар. Ендеше кезекті соған берсек. Қазақстан, қазақ деген елім бар, қазақшын жаралған Қазақстан жерім бар. Классина Алеша Сергеевна, декабле, декабле, сетелевле, селебле, алшак, декабле, декабле, сетелевле, селебле, наша лечка, словно сказки, за ночь выжил самолет, одна вилканки и салазки, елку из лесу принес, елка плакала сначала от домашнего тепла. Утром плакать перестала, задышала, ожила. Чуть зажат ее иголки, на ветвях огонь зажег, забежавший до макушки самый быстрый огонек. Три
всех народов, среди разных стран. Люблю больше всех моя одна Казахстан. Нам кухнем шашпанда, чудит отца баспанда, Кирбал, Кастиле, Турала, Казахстанда. Дело было в январе, сидели, стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Вот как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, встречала волка под горой, зайчата и зайчиха. Зайчата бросились вперед и прыгнули на елку. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат, прижали свои ушки, повисли как игрушки. Дело было в январе, подумал волк, что на горе украшенная елка. Я құрметті көрермендер, бала тілі, балайдары біздің кішкентай бүлдіршіндеріміздің сыңғырлаған дауыстарымен ерекше болды деп ойлаймыз. Енді балаларға біздің Рауан бағдарламасының базарлығы таусылған емес. Енді келесі кезекте байқа балақай деген айдарымызға кезек берсек. Ендіше, құрметті көрермендер, Рауан бағдарламасы өзінің жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Бүгінгі біздің тақырыбымыз спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба? Жалпы өте ауқымды тақырып болды, иә, әріптес? Иә, спорт тақырыбы барынша ашылды деген ойдамыз. Облысымызға белгілі өте спорттан әлем чемпиондары да келіп ортамызда өз сұхбаттары беріп, қызықты оқиғалармен де бөлісті. Енді спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба деп біз көрермендерімізге де сұрақ қойып отырмыз ғой. Сондықтан да әлі байланыста екенімізді ұмытпаңыздар. Хабарласып өз пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Ал алдағы аптада қандай тақырып аясында сөз қозғағымыз келеді? Сөз қозғаймыз, өз пікірлеріңізді біздің әлеуметтік желіге де білдірсеңіздер болады. Және де тағы да айта кетсек, біздің сәнді әрі соңғы үлгідегі киімдеріміздің демеушісі Боташов әйелдер киім дүкені болатын. Құрметті көрермендер, бүгінгі спорт тақырыбы барынша ұнады деп ойлаймыз. Енді әріптес өзінен сұрағым келіп отыр. Осыншама қонақ келіп, осы жерде өздерінің спорттағы жетістіктерімен бөлісіп отыр ғой. Енді спортқа деген бір қызығушылығын ашылған жоқ па осы орайда? Спортқа қызығушылық баяғыдан бар. Бос уақытта құр жүрмей кішкене спортпен айналысып жүреміз. Өйткені жігіт деген кішкене формада жүрген жақсы. Ер азамат болғаннан кейін өзінің қалпын сақтаған дұрыс. Аха, қалпын сақтаған дұрыс. Енді құрметті көрермендер, сіздермен бірге Рауан бағдарламасы, Рауан бағдарламасын тамашалап, рухани дем алып, мақтанып, марғайып отырыңыздар. Бүгінгі тақырыбымыздың өзі де өте бір тамаша тақырып болып отыр. Спорт денсаулық кепілі деп атырмыз бағанадан бері. Денсаулығымызға күтейік, жас кезден бастап, зиянды әрекеттерді пайдаланбай, спортпен айналысқанын жетсін. Я құрметті көрермендер, Рауан бағдарламасы дүйсенбі мен жұма аралығында өздеріңізге жол тартады. Сондықтан да дүйсенбі мен жұма аралығында біздің бағдарламаны жіберіп алмаңыздар дегіміз келеді. Өздеріңізге керекті әрі пайдалы ақпараттарды, сүбелі сұхбаттарды ұсынатын боламыз. Және де біздің Рауан бағдарламасын әлеуметтік желісіне де өз пікірлеріңізді қалдырып кетсеңіздер болады. Енді спортпен шұғылдануға уақыт табасыз ба деп айтып жатырмыз ғой. Енді спортпен қаншалықты шұғылданасыз, өзіңіздің ойларыңызды әлеуметтік желіге де білдірсеңіздер болады. Спорт ол денсаулық, ол Алланың аманаты деп те айтып жатырмыз ғой. Деніміздің саулығын сақтау ол әрқайсымыздың, әр адамның өзінің қолында. Сондықтан да спортпен шұғылданып, мығым және де өте сергек, көтеріңгі көңіл күйде жүре берейік дегіміз келеді. Және де таңғы жаттығу жасауды да ұмытпаңыздар дегіміз келеді. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз. Я құрметті көрермендер, айтып кеткенімізде біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз. Рауан бағдарламасы Жамбыл арнасы әрқашанда қосулы болсын. Бізбен бірге болыңыздар. Және де біздің бағдарламамызда тамашылап, өте қызықты деректерді алса болады. Және де кереметтей қонақтарымыз келеді. Сол кісілердің жақсы-жақсы жүректен шыққан әңгімелерін, алдында өтіп кеткен тарихтарын сонымен танысып болсақ та болады. Мына таңға енді оянып жатқан көрермендеріміз болса, таңға қайырлы таң деп тілейміз. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Аман сау болыңыздар.